Юсупова Салиха Салиховна, кітапханашы, 1948 жылы 2 қаңтарда Жітіқара қаласында туған. Надежда Крупская атындағы Ленинград мемлекеттік мәдениет институтын бітірген. Кітапханадағы еңбек жолын 1966 жылы бастады. 1967 жылдан 2006 жыл аралығында Лев Николаевич Толстой атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхананың абонементтер бөлімінің меңгерушісі болып қызмет етті. 2006 жылдан 2015 жыл аралығында әдеби орталықта шығармашылықпен айналысты. Қонақжайда оқырмандардың ақындармен кездесулерін жоғары деңгейде ұйымдастырды. Салиха Салиховна кітапхананың аналитикалық қабілеті мен ғылымға бейімділігі жоғары білікті мамандарының бірі. Ол өзінің тәлімгері Қазақ кеңестік социалистік республикасының еңбек сіңген мәдениет қайраткері Анна Павловна Вертинскаядан көп нәрсені үйренді. Халық үшін еңбек ету, өз қалауын бағындыра білу, ортақ істің мүддесі үшін бар күш-жігерін жұмсау оның басты қасиеттері. Ұзақ жылғы еңбегі үшін еңбек ардагері медалімен марапатталған. Мәдениет саласындағы жетістіктері үшін облыс әкімі сыйлығының лауреаты және көптеген грамоталардың иелері. Есімі Қостанай облысы энциклопедиясына енгізілген.